Азаматтардың жекелеген санаттары үшін құмар ойындарға қатысты шектеулер күшейтіледі. Бүгін мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізіп, жауапты мемлекеттік органдарға осындай міндет жүктеді. Отырыс барысында президент елде құмар ойындарына қатысты шектеулер күшейтіледі. Бүгін мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізіп, жауапты мемлекеттік органдарға осындай міндет жүктеді. Барысында президент елімізде құмар ойынға тәуелділік белең алып бара жатқанын айтты. Лудоманияға қарсы күресте тәрбие ісімен сүндіру жұмыстарына ерекше мән берілуге тиіс екендігін айтты. Қасым Жомарт Тоқаев елімізде лудоманияның белең алуына қарсы бағытталған әлеуметтік дағдыларды қалыптастыруда қоғамның дін қызметкерлерінің және бұқаралық ақпарат құралдарының атқаратын рөлі ерекше екенін де атап өтті. Тағы кеңес барысында мемлекет басшысы ойын бизнес саласында қаржылық және басқа да құқық бұзушылықтардың алдын алу жұмыстарын жандандыру қажет екеніне назар аударды. Жиын қорытындысы бойынша Қасым Жомарт Тоқаев халық арасындағы құмар ойынға тәуелділікпен күресу үшін заңнамалық, ұйымдастырушылық және ақпараттық идеологиялық шаралар кешенін қалыптастыруды қабылдауды да тапсырды.